Ассалаумағалейкум ағайындар. Бүгін сенбі. Үржар мал базары. 230 сұрап тұр. Ірі қаралардың бағасын түсіретін боламыз. Каналға тіркелмей көріп отырғандарыңыз болса тіркеліп қойыңыздар. Каналды қолдап кетіңіздер. Сар 300-ге кетті. 300-ге сатылып кетті. Тоқал 275-ке кетті. 275. Қалай ұрайды? Басынан құйрығынан Сіздікі ма аға? Сіздікі ма? Қанша сұрапсыз? 240-тан. 240-тан. Бір кісінікі екен. 240. 240 дедіңіз ғой? Иә. Келісеміз. 240 дейді. Саудасы бар дейді. Еркек. Еркек подсостар. Подсос. Бір кісінікі екен 240-тан. Саудасы бар дейді. Арғы 340-қа дейді. Қара 350-ге дейді. Сұрап тұр. Саудасы бар дейді. Неше жасар ма? 1,5 жасар. Екіге толған жоқ дейді. Сарала сиыр. Базардағы ең ірі сиыр болып тұр. 500 сұрап тұр екен. Өтеріз. 500 дейді бағасы. Кезек екен дәу. 270 сұрап тұр мына. Кезек семіз екен. Окончательно сколько отдаешь? 260 отдам. 270 сұрап тұр екен. Болар жері 260 дейді. Семіз екен. Үш бас 150-ден дейді. Арғы ақ, сары. Қара 270-ке дейді. 1,5 жасар дейді. Еркек 160-қа дейді. Болары қанша? Қаншаға бересіз? Болар бағасын айтыңыз. 150-ге беремін дейсің ғой. 150-ге дейді. 150-ге болады ғой. 150-ге дейді. Қолда ұстаған 330 саудасы бар дейді. Екі туған. Тарғыл подсос еркек. 220 сұрап тұр екен. Тарғыл қашқан. Подсос. Ұрғашы бұзау 170-ке. Мына еркекке қанша саттыңыз? Екеуі де. Екеуі де? 170-тен дейді. Бір кісінікі. Ал. Еркек көк ала. Қанша болып тұр бағасы? 160 сұрап тұр. Берер жері? 160 дейді. Берер жері нақты 150 дейді еркек. Көк ала. Бұл жарты болса, Қызыл тудікі. Мына көк 190-ға кетті дедіңіз ба? 190-ға кетті дейді. Көк. Екеуі бар, 140-тан. Арғы екі тарғыл 140-тан дейді. Еркек бар ұрғашы ма? Екеуі еркек. Екі еркек ар жағында тұр. 140-тан дейді. Мынау кімдікі екен? 120-ға сатылыпты. Қызыл қасқа мен көк. Семіз екен екеуі. 270-ке дейді. Екеуі де бір кісінікі. Неше жасар мынау? 1,5. 1,5 жасар дейді, 250. Саудасы бар дейді. Мына қоңыр қанша дейді, еркек қой, 210 сұрап тұр. 200 дейді еркек. Мына сіздердікі ме? Сіздердікі ме? Қанша бағасы? Қанша сұрап тұрсыз? Анау 250. Мына 4 бас қой, е? 4 бас. Мыналар 250-ден. Неше жасар мынау? 1,5 жасар. 1,5. Мыналар ше? Мынау 300 деп тұрмын, анау 250 бар. Сиыр неше жасар? 300 деп тұрса, е? Мынау 300 деп тұрған сиырым мал 7 жасар сиыр. 7 жасар дейді. Арғы 250. 9-ға қалған сиыр. 250-ге дейді. Үлкен сиыр екен. Буаз екен. Тоқал семіз екен. 350 дейді болар жер. Иесі 300 деп тұр. 350 дейді тоқал семіз екен. Мынау 1,5 жасар. 250 дейді. Болар жер 350 дейді, 380 сұрап тұр. Мына сиыр 350-ге. Тоқал кезегінен сиырын сойған. Болар жер 350 деп тұр. Тоқал қызыл қасқа. 300 дейді болар жер. 170-тен. Еркектер қара. Мына бергі екеу. Бергі екеу мына аланың қасында. Арғы ма? Қаншадан дейсің барлығы арғы? 170. 170-тен, е? Мыналар ше? Мынау ма? Бұзаулар? 150, 120. 150 қара 120-ға, е? Ұрғашы ма? Еркек. Еркек па? Екеуі де? Үшеуі. Үшеуі еркек дейді. Бағалар осындай. Ұжырт қой осы, е? Аш 200-ге дейді. Саудасы бар дейді. Алушы болса. 180 ба сонда келісетін бағаңыз? 180 болса 180. Алатын болса. Қара қасқа. 200 сұрап тұр, 180-ге болады дейді. Қара семіз. 370 қой. 370 дейді. Неше туған мынау? Короче, 4,5 жасар ғой. 4,5-да дейді. Семіз екен. 370-ге. 370-ге дейді. 1,5 жасар еркек 220-ға дейді. Тағы қайсы сенікі? Мынау алынған. Қанша кетті? 140 мың теңгеге алынған. Ұрғашы 140. Ұрғашы 140-қа сатып алдық дейді. Тарғыл 230 сұрап тұрмын, саудасы бар дейді. 220-ға болады дейді. Тарғыл еркек. Қарады еркек екен. 200-ге дейді. Қара. Екі туған дейді. 280-ге. Тоқал. Дене жүн. Мына сиыр 300-ге дейді ала. Мынау да 300. Жоқ, мынау 300-ге, мынау 300-ге. Саудасы бар где-то 280. Солай болады ғой. 300 сұрап тұр екен. Ол сиыр общий қанша сұрапсың? 430. 430 сұрап тұр екен мынау. Ұрғашы бұзауымен. Сиыры кесек екен әйбет. 4 туған сиыр дейді. Биыл бұзау. 430 дедің ғой? 430-ға дейді. Қуаныштікі. Мынау сіздікі ме бай? Қанша сұрапсыз? 170. Олар жері? 150-ге дейді болар жері. Бойшаң екен. Семіз. Дөне жүн ғой, ә? Семіз екен жақсы. Бойшаң. Сол 290 беріп тұр. Сауда болып жатыр. 300-ге дейді, 290 беріп тұр. Сең ме? 250? Болар жер. 240 па болар жер? Қабырғасы. 240-қа дейді. Нешеден ол? 1,5 жасар ғой. 1,5 жасар. Бар ма осындай? Еркек батсос 220 сұрап тұрған, саудасы бар дейді. Естеректікі. Қанша деп тұрса? Бағасы? 200? Еркек ала. 200-ге дейді. Подсос. Арқысы да сіздікі ме? Мыналардың бағасы қанша? Құнажы бергі ғой, ә? 260-қа дейді, ұрғашы. Дөне жүн 270-ке дейді. Саудасы бар дейді. Болар жері қанша? Болар жері қанша? Болар жері қанша болады? Өзіңіз беріңіз келсек. Ардақ абай, өзіңізге қарап жүрсіз ба? Жоқ, өзім сатайын. Азма. 330. Ал. 330 сұрады. 330 на қоңырға? 330-ға. Қарашы сенікі ма тоже? Қанша ол? Мына қара 230-ға дейді. Мына қоңыр төбел 330 дейді. Қанша? 180-ге дейді. Еркек 180-ге. 180 сұрап тұр бағасын. 150-ге қызыл ала. Подсос. 150 сұрап тұр екен бағасы. Ақ. Қысыр екен 350 сұрап тұр екен. 350-ге дейді. Егес. Семіз соятындарға 380 дейді. 3 бас бар екен, бір кісінікі. Ана ала. Сары. Мына жерде қасында қоңыр. 380 дейді бағасы. Саудасы бар. Келісеміз дейді. Бағасы Bundan sonra 270-ке бердім. 270-ке алды. Ал, сатылып кетті ма? Иә. Мынау тоқал 270-ке өтті дейді, сатылып кетті дейді. Арғын 300 сұрап тұрмын. Қасқа. Мына тарғыл қасқа. 300 сұрап тұрмын. Келісім бар дейді. 20 мыңдай түсетін шығар. Бұзаулар, подсостар. 150-ден, 180-ден, 200-ден сұрап тұр. Кім аға? Қанша сұрап тұрсыздар? Сұрап тұрмыз баға. Қанша мынау, ала қанша? 180-ге берейін деп. 180 дейді. Еркек. Мыналарша? Мыналарша? Ұрғашылар, тайшылар 150-ден дейді.